Бүгінгі депутаттық сауал Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Алтай Сейдірлі Көлгіновке. Қазақстан Республикасы жастарының құқықтық сауаттылығын арттыруға қатысты. Құрметті Алтай Сейдірлі, бүгінгі таңда Қазақстан Республикасының заңдарына құрметпен қарау сезімін қалыптастыру, заңдылықтар сақтау және орындау өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Жастардың құқықтық санасы мен құқықтық мәдениетін қалыптастыру мемлекеттік саясаттың басым міндеттерінің бірі. Жастар арасында құқықтық сауатсыздық олардың әртүрлі құқық бұзушылықтар түріне қоғамға қарсы мінез құлық жасауына әкеледі. Атап айтқанда, жасөспірімдер арасында бірін-бірі ұрып соғу, ұрлық, тонау, зорлау, алаяқтық, адам өлтіру, есірткіні, әсіресе синтетикалық есірткіні қолдану немесе тарату, тұрмыстық зорлық-зомбылық жастар арасында көбеюде. Қазақстан Республикасының бас прокуратурасы құқықтық статистика және арнайы есепке алу комитетінің ресми сайтындағы мәліметтерге сәйкес, Қазақстан Республикасында 2023 жылдың басынан бастап кәмелетке толмағандар арасында жасалған 547 қылмыс тіркелген. Бұл мәселелердің негізгі себептерінің бірі жастардың құқықтық сауатсыздығы, сондай-ақ жастарға отбасында, білім беру ұйымдарында құқықтық тәрбие берудегі олқылықтар. Жастар қоғамның белсенді бөлігі болғандықтан жастардың құқықтық сауаттылығын арттыру және заңға бағытталған мінез құлық үлгісін тәрбиелеу жөніндегі жұмысты күшейту қажет. Жасөспірімдер арасында заңға деген оң көзқарасты қалыптастыру, сондай-ақ білім берудің барлық деңгейлеріндегі арнайы оқу жоспарлары, курстар арқылы құқықтық жүйенің ерекшеліктерімен таныстыру маңызды. Құқықтық білім беру процесінде оқушы қоғамда өте маңызды белгілі бір құндылықтарды игеретіні мәлім. Мысалы, техникалық және кәсіптік сондай-ақ жоғарғы оқу орындарында оқылатын құқық негіздері пәнінің сағаттарының азаюы жастарды құқықтық сауатсыздыққа әкеп соқтырады. Құқықтық білім берудің негізгі мақсаты заңды жауаптылықты түсіндіру, қалыптастыру және оны өмірлік практикада белсенді пайдалана білу. Тәрбиесіз берілген білім азаматтың қас жауы. Сондықтан оқу орындарында арнайы білім беретін білім берумен қатар құқықтық сауаттылықты да арттыру өте маңызды. Осыған орай әр жасөспірімнің санасына құқықтық нормаларды жеткізіп қана қоймай, сонымен бірге құқықтық мәдениетті қалыптастыру арқылы заңға бағытталған мінез құлықты күнделікті норма ретінде енгізу қажет. Жастар арасында құқық бұзушылықтарды алдын алу және болдырмау үшін техникалық және кәсіптік сондай-ақ жоғары оқу орындары құқық негіздері пәні бойынша оқытылатын сағаттарды көбейту қажеттілігі туындайды. Жоғарыда айтылғандарды ескере отырып, осы кезеңдегі маңызды мәселелердің бірі Қазақстан Республикасы жастарының құқықтық сауаттылығын арттыруға мүмкіндік туғызады. Құрметті Алтай Сейдірлі, Қазақстан Республикасының парламенті және оның депутаттарының мәртебесі туралы Қазақстан Республикасы конституциялық заңының 27-ші бабына сәйкес жоғарыдағы депутаттық сауалда көрсетілген мәселелер бойынша сіздің ұстанымыңызды жазбаша түрде баяндауды және белгілеген мерзімде беруді сұраймын. Рахмет назарларыңызға.